Қайырлы күн, ТДК 42 арнасының эфирінде күндізгі ақпараттар қызметі студияда Еркебұлан Нұрпейісов. Қазақ мұнайын Германияға тасымалдау көлемі артады. Бұл мәселе Ақордада өткен Қазақстан президенті Қасым-Жомарт Тоқаев пен Германия президенті Франк-Вальтер Штайнмайердің кездесуінде талқыға салынды. Тараптар екі елдің сауда-экономикалық қатынастарын дамыту жолдарын талқылады. Қазақстан Алмания жерін мұнаймен қамтамасыз етіп отырған негізгі төрт мемлекеттің бірі болып табылады. Президенттер экономикалық ынтымақтастықтың жаңа кезеңіне қадам басу жолдарын сөз етті. Білім, ғылым, экономика, құрылыс, геология, темір жол және энергетика салаларындағы 8 құжатқа қол қойылды. Германия президентінің елімізге сапары Ақордадан бастау алды. Қадырлы қонақты әдеттегідей көк кілем төсеп қарсы алды. Қос президент екі жақты делегация мүшелерімен танысып, біліскен соң әнұран ойналды. Одан әрі екі жақты және кеңейтілген кездесулерге бет алды. Былтыр екі жақты сауда-саттық шамамен 10 миллиард доллар болды. Германияның Орталық Азия елдерімен алыс-берісінің 83% Қазақстанға тиесілі. Қазақстан мен Германия президенттері екі ел арасында саяси диалогты нығайтуға, сауда, инвестиция, экономика, көлік және логистика салаларындағы әріптестікті одан әрі дамытуға келісті. Сондай-ақ Транскаспий халықаралық бағытын дамыту, мұнай және газ, жасыл энергетика салаларындағы мәселелерді де талқылады. Екі жақты келіссөзден кейін білім, ғылым, экономика, құрылыс, геология, темір жол және энергетика салаларындағы 8 құжатқа қол қойылды. Одан әрі Қазақстан мен Германия президенттері бірлескен мәлімдеме жасады. Қасым-Жомарт Тоқаев Алмания елін мұнаймен қамтамасыз етіп отырған негізгі төрт мемлекеттің бірі біздің ел екенін айтты. Германиямен экономикалық ынтымақтастықтың жаңа кезеңіне қадам бастық, деді ол. Қазақ басшысы технологияны шикізатқа алмастыру формуласына негізделген қатынас екі тарап үшін де нәтижелі болатынын мәлімдеді. Технологияларды шикізатқа алмастыру формуласына негізделген қатынас екі тарап үшін нәтижелі болмақ. Қазақстан-Германия экономикасын энергиямен және қажетті шикізатпен тұрақты қамтамасыз ете алады. Бұл қазіргі күрделі геосаяси және геоэкономикалық кезеңде аса маңызды. Неміс тарапының өтініші бойынша Швед қаласында мұнай өңдеу зауытына Қазақстан мұнайын жөнелту соның нақты мысалы. Жоспарланған шараларды тиімді жүзеге асыру үшін Штайнмайер мырзамен талқыланған бірнеше мәселені шешу қажет. Соның бірі көлік логистика балансын күшейту. Бүгінде орта дәліз деп аталатын Транскаспий халықаралық көлік бағытының маңызы артып келе жатыр. Сондай-ақ президент Қасым-Жомарт Тоқаев неміс компанияларын жасыл өсімге, инвестицияға, су тегіне, жасыл энергетика өндірісіне инвестиция салуға шақырды. Сонымен қатар Ақтауда немістің озық тәжірибесіне негізделген институт ашылатынын да айтты. Өз кезегінде Германияның федералды президенті халықаралық деңгейде ушыққан жағдайға тоқталды. Ресейдің Украинаға қарсы агрессивті саясатын қызу айтқанымыздың өзіне таң қалуға болмайды, деді ол. Бұл орайда неміс басшысы бұл соғыстың экономикалық және логистикалық салдары бар екенін айтты. Thank you, Mr. President, my dear colleague. Біз президент Тоқаевпен санкцияларды айналып өту мәселесі жөнінде де әңгімелестік. Санкцияларды айналып өтуге жол бермес үшін біз бар күш-жігерімізді салуымыз керек. Әңгіме барысында Қазақстан мен Еуроодақ елдерінің құзырлы органдарының бірлескен тобы жұмыс істеп жатқанын айттық. Ресей агрессиясының экономикалық және логистикалық салдары бар. Осыған дейін Еуроодақ пен Қазақстанмен саудасы көбіне Ресей мен Беларусь арқылы жасалатын еді. Сондықтан Қазақстан тарапынан орталық дәлізді балама жол ретінде дамытуын қолдаймыз. Бұл бағытта қуаттылықты арттыру бастамасында құптаймыз. Алмания президентінің елімізге сапары Ақтау қаласында жалғаспақ. Онда Штайнмайер Маңғыстау облысының экономикалық әлеуетімен танысады, деп күтілуде. Әселім Қалкен, Ахмедияр Алиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Қазақстан халқы күтіп отырған жеңілдетілген 4%-дық автонесие бағдарламасы тоқтатылады. Бұл жайында индустрия және инфрақұрылымдық даму министрі Марат Қарабаев Ақордада тілшілерге берген сұхбатында айтты. Министр 4%-дық жеңілдетілген автокредит енді тек автобустарды сатып алуға ғана беріледі, дейді. Осылайша министрлік қоғамдық көліктер проблемасын шешпекші. Ал осы жеңілдетілген автонесиені күтіп отырған халық енді бұдан үміт үзе берсе болады. Толығырақ Әселім Қалкен баяндайды. Осылайша 4%-дық жеңілдетілген автонесие де басы бар, аяғы жоқ бағдарлама болды. Енді автосалоннан су жаңа автокөлікті арзан несиемен сатып аламын деп жүрген қазақстандықтардың үміті сөнді. Себебі индустрия министрлігі 4%-дық автонесие бағдарламасын тоқтататын болды. Министр Марат Қарабаев аталмыш бағдарламаның бағытын қоғамдық көлік алуға бұрып жатырбыз, дейді. Яғни кезінде 4%-дық автокредит бойынша оператор роптан бөлінген 100 миллиард теңгеден түскен барлық қаржы енді автобустарды сатып алуға жұмсалады.
қазіргі күнде револьверді келген ақша 4 миллиард, ақшаның баршасын арғарай қоғамдық ең басты мақсат қараңыз. Мысалы, күнде қоғамдық автобусы 9 миллион 300 мың халық қолданады. Солардың баршасын жаңа автобус жеткізу мақсатында сол бағытқа бағыттаймыз деп отырмыз. Жалпы 100 миллиардтық ақша 4% болған ол болмайды. Оның бүкіл бағдарламаны әрі қарай қоғамдық көлік алуға бағдарлауды қарастырып отырмыз. Министрдің айтуынша, елімізде 10525 қоғамдық көлік болса, соның 45% тозған. Ал Қостанайда автобустардың 90%, Орал мен Талдықорғанда 70% ескірген. Темір тұлпарын армандап жүргендердің үміті су сепкендей үзілді. Осылайша үкімет қоғамдық көліктер проблемасын қолда бар ақшамен шешпекші. Мысалы, 1 миллиард келсе, 100 қазақстандық көлік алған жөн бе, 9 миллион 300 мың қазақстандыққа жаңа автобус алған жөн бе. Бар ақшамен жұмысты көріп қарқашанды. Бюджеттің түсімі жақсы болып, қаржы қосымша бөлініп жатса, өзіңіз білесіз, ол оператор роптың ақшасы болды. Әрине, әрқашанда басты мақсат халықты жақсы еңбек ету. Оның үшін 9 миллион 300 мың қазақстандықтардың көлікпен қозғалатын, қоғамдық көлікпен қозғалған қазақстандықтарға мүмкіндігінше жақсы жаңа автобус алып беремін. Ал қарапайым халық нарықтық ставкамен көлік ала алады. Сондай-ақ министр мұның алдындағы бағдарламаны еске салды. Ал одан басқа, одан бұрынғы бағдарлама арқылы тағы да 82 миллиард бөлінген 4 көзден ол жұмыс істеп тұр қазіргі уақытта. Оны ары қарай қай жағытта батын, оны қосымша айтамыз. Бірақ қазіргі мына соңғы бөлінген қаржы басқа бағытқа батылатын болады. Қазір соны қарап отырмыз. Бүгінгі күнге дейін арзан автонесиеге 13 мың адам көлік сатып алды. Енді олардың төлеп жатқан автонесиесі револьверлі түрде айналымда болып, содан жинақталған қаржыға жеңілдетілген несие беру жалғаса береді. Бірақ тек автопарктер ғана мұның игілігін көре алады. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК қыркүйек телеарнасы, Астанадан. Сергектен сескеніңіз, әйтпесе қалтаңызға салмақ болады. Маңғыстау облысындағы Ақтау қаласы және Мұнайлы ауданының жолдары мен қоғамдық орындарында 1 шілдеден бастап сергек камералары іске қосылады. Белгіленген орындарда барлығы 1138 дана бейнекамера орнатылған. Оның 638-і Ақтауда, 500 данасы Мұнайлыда жұмысын бастайды. Жол ережесін қадағалайтын қырағы құрылғы қандай заңбұзушылықты түсіруге қауқарлы? Жаслан Мұқан тарқатсын. Интеллектуалды бақылау жүйесі көліктің жылдамдығын шамадан тыс асырғандарды, бағдаршамның қызыл түсінен өткендерді, тоқтау сызығынан асып тоқтағандарды және қос сызықты тыйым салынған жолақты басып кеткендерді бірден анықтайды. Егер көлік тізгіндеу кезінде жоғарыда айтылған осы жол ережесін бұзып қойсаңыз, сізге 15 минут ішінде SMS арқылы немесе 4-5 күн ішінде мекен жайыңызға кәдімгі қағаз жүзінде хаттама келеді. Сергек камерасы 150-200 метр қашықтықтағы заңбұзушылықты анықтау мүмкіндігіне ие құрылды. Тас жолдағы тәртіпті мұқият бақылайтын бейне камераның бұл түрі әзірге зерттелген аумақтарға орнатылған. Мәселен, адамдарды жиі көлікпен қағып кететін орындар, көлік жүргізушілер үнемі жылдамдықты асырып жүретін жолдар мен жол апаты тіркелетін аймақтар қамтылған. Бұл енді ГЧП форматпен жекешік әріптестік арқылы бұл жерде 5 жылға құны 6 миллиард 600 миллион теңге құрайды. Бұлдың барлығы бюджеттен төленеді. Жергілікті атқарушы органның жергілікті бюджеттен төленеді. Сонымен қатар жаңағы айыппұлдардың барлығы жергілікті бюджетке тікелей түседі. Аталған бейне камерада қауіпсіздік белдігін тақпағандар мен көлік жарығын жақпағандарды түсіретін құзырет қарастырылмаған. Алайда заң бұзушылықтарды аяйын деп тұрған жоқ. Бірден тіркейді. Содан соң ақпаратты әкімшілік іс жүргізу бірыңғай тізілімінің процессингтік орталығына жолдайтын болады. Құрылғылар Қытайда жасалған. Енді ол біздің нақты оны қазірде бізде заводта жоқ, не жоқ, істемейді. Ішіндегі программамыз өзіміздің сергектің разработкасын автоматты түсіріп атқан неміз өзіміздің разработчиктер бар, жаңа жұмыс жасап жатқан, солардың өздерін шығарған программа. Өзіміздің Қазақстандағы мамандар жасаған. Қазақстандағы мамандары жасалған программа. Бұл өзгеріске қатысты көпшіліктің пікірін біліп көрдік. Бірі қауіпсіздік үшін жасалған жұмыстарды құптаймыз десе, кейбірі айыппұл көлемін азайтып қойса дейді. Себебі бірінің қалтасы көтерсе, енді бірі төлеу жағынан қиналатын болдық деп отыр. Мына камера бойынша енді бір жағынан дұрыс қойғанда тәртіп болады. Ең шағынан енді халыққа да қиын, енді мына штрафқа түсе беру, енді бала шаға бағу керек, бәрі жұмыста жоқ, көп адамда таксовать етеді, сонымен күн көріп жүр. Енді ол қанша қателеспен дегенмен де қателесіп қояды ғой таксистер де, мына машиндарам
Енді бір жағынан ол да қиындау болып тұр халыққа енді. Сол енді сегектің бағы да жақсы бір жағынан, енді тәртіпте болады, заңда болады дегендей. Шарттар қойылып жатыр ғой енді. Сызықты бассаң штраф түседі. Енді жылдамдықты асыратын жерлер болады, асығыс кездер болады. Оның барлығы қанша скорость высокий болған сайын штраф көбірек түседі. Енді сол жағын дұрыстап кішкене халыққа удобно алып, ыңғайлы қалта көтеретіндей болса деп едім ғой. Ата-ана халықтың қарайған кредиттері бар, заттары бар. Оны төлеудің өзі дейтін халыққа өте қиын негізі. Сол жақтарын кішкене реттестіріп берсе жақсы болатын еді. Мамандар сергек құрылғысы тестілік режимінен сәтті өткенін мәлімдеді. Тіпті бүгішігесіне дейін тексертті. Ал енді сақ болыңыз. Сыймай жүріп жергөкке түсіп қалмаңыз сергекке. Жасұлан Мұхан, Мұхағали Нұрдәулет, арнайы ТДК 42 үшін Маңғыстау облысынан. Қазақстанда ауыл шаруашылығын дамыту үшін 17 мың жеңілдетілген несие ауыл аманаты жобасы аясында беріледі. Ақтөбе облысы бойынша 12,5 миллиард теңге көлемінде қосымша қаржы бөлінбек. Үміткерлерден өтінімдерді Ақтөбе әлеуметтік кәсіпкерлер корпорациясы қабылдайды. Бағдарламаның көптеген қатысушылары өз бизнестерін бастады. Өңірде ауыл аманаты жобасы қалай дамуда? Айдос Мәлігұлы айтады. Аудандардан жастар ресурстық орталықтарының басшылары қалаға қаржылық сауаттылық бойынша семинарға жиналды. Оның ұйымдастырушысы Құтты Мекен қоғамдық қоры. Мұндай тренингтердің мақсаты ауыл тұрғындарын өз ісін бастау және пайда табу үшін дұрыс бизнес жоспар құруға үйрету. Ең көп жаңағы ауыл аманаты бағдарламасы бойынша ауылдық округтер аймағында Саралжын ауылдық округінен 6 жас құжаттарын тапсырып, қазіргі таңда екеуі на рассмотрение жатыр, екеуі қазір мақұлданып, өздерінің жобасын жүзеге асыруда. Қазіргі таңда Шалқар ауданында 18 бен 35 жас аралығындағы жастар осы ауыл аманаты жобасы бойынша өзінің әртүрлі жобаларын ұсынып жатыр. Соның ішінде құс шаруашылығы, өсімдік шаруашылығы, дәстүрлі емес шаруашылықтар. Қазіргі жағдайымыз қалыпты деп айтуға болады. Тәжірибелі кәсіпкерлер мен сарапшылар тобы болашақта ресурстық орталықтардың басшылары ауыл аманаты бағдарламасына қатысушылар арасында пайдалы ақпарат тарату үшін өз білімдерімен құнды кеңестерімен бөлісті. Қор өкілдері барлық аудандарда болып 3000-нан астам ауыл тұрғындарына тренингтер өткізді. Я предлагал молодежный центр. Мен жастар орталықтарына бизнес-клубтармен, жергілікті бизнес-қауымдастықтармен кооперация ұсындым. Кәсіпкерлерді, дистрибьюторларды тарту керек. Ауыл аманаты әрбір қатысушысы табиғи өнім шығарса, оның сатылымын ұлғайтуға және экспортқа шығаруға мүмкіндігі бар. Ауыл аманаты жобасына қатысуға Ақтөбе әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы арқылы өтінім беруге болады. Бұл жерде құжаттарды қабылданып, өз ауылында бизнеспен айналысқысы келетіндерге кеңес беріледі. Бүгінгі таңда 700-ден астам ауыл тұрғыны жылдық 2,5% жеңілдікпен несие алды. Егер кәсіпкерлер кооперативтерге біріксе, онда сатып алынған ауыл шаруашылығы техникасы құнының жартысын мемлекет субсидиялайтын болады. Бұл ретте қарыз сомасы өседі. Каждый сельчанин может открыть свой бизнес, тем самым получается. Әрбір ауыл тұрғыны өз бизнесін ашып, сол арқылы отбасының қаржылық тұрақтылығын көтере алады. Егер ол жақсы дамып, көптеген өнімдері болса, онда ол жұмыс орындарын аша алады. Ең алдымен бұл бағдарлама қазіргі уақытта жұмыссыз, бірақ жұмыс істеп табыс тапқысы келетін адамдарға көмектеседі. 1000-нан астам құжаттар қабылданды. Құс шаруашылығы және өсімдік шаруашылығы сияқты бағыттардан бөлек ауыл тұрғындары қызмет көрсету саласында да бизнес аша алады. Мысалы, шаштараз, монша, ателье, дәріхана және тағы басқалары. Бұл ретте қала тұрғындары жобаға қатысуға үлкен қызығушылық таныта бастады. Жоба басталғаннан бері 60-қа жуық отбасы немесе 250-ге жуық адам ауылдық бизнесін бастаған. Айдос Ашкенов, Жомарт Құдайбергенов, Аймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы, Ақтөбе облысынан. Орал қаласындағы көлік иелерінің салыққа қарызы 370 миллион теңгеге жуықтаған. Осы орайда салық басқармасының мамандары полиция департаментімен бірге отырып, рейд шараларын бастады. Кешегі күннің өзінде бірнеше қымбат көліктің иелеріне қатысты жаза қолданылып, қозғалыс құралдары айыппұл тұрағына тоғытылған. Толығырақ алдағы сюжетте. Оралда көлік салығын төлемегендер көбейіп барады. 17 мың оралдықтың берешегі 362 миллион теңгеден асқан. Әрі олардың қатары жыл санап артып отыр. Ал ең көп қарызы бар тұрғын 3 миллион 800 мың теңге берешек. Мамандардың түсіндіруінше салықтың уақытылы төленбеуіне тұрғындардың немқұрайлылығы себеп. Өйткені апатқа ұшырап, жарамсыз болған техниканы иесі есептен шығаруды естен шығарады. Немесе көлігін сенім хат арқылы сатып жіберіп, салығының еселеп өскенін білмейтіндер де жетіп артылады. Рейд осы енді күнделікті жүретін болады.
Пока жоспарда жылдың аяғына дейін жоспарланып отыр, осы рейд шаралар. Максимально жаңағы бізде көлік салы бойынша жалпы үлкен сомы бар. Бір адамның бері жағы 4 миллион жарым 5 миллион теңгеге дейін барады. Бұл көлік кеше рейттік шаралар барысында арнайы автотұраққа қойылды. Автомобиль иесінің ізіне түсуге бірнеше сағат жұмсалған. Оның берешегі шамамен 500 мың теңгеден асқан. Мұндай мысалдар көп ақ. Дегенмен салық берешегі азаматтарға қатысты іс сот орындаушыларына тапсырылған. Сондықтан мемлекеттік кірістер басқармасының өкілдері тұрғындардың жыл соңына дейін көлік салығын тезірек төлеуі керектігін ескертеді. Бұған қоса рейттік шаралар жыл соңына дейін жалғасады. Мен біріншіден өзіміздің жергілікті қаламыздан налогтарымызды уақытылы төлеулерін сұраймын. Налог ол біздің мемлекеттің қоры. Соны сіздер үш жағынан түсінуіңізді сұраймын. Сол сіздерге уақытылы төлеп заңды бұзбай төлеп жүріңізді сұраймын. Бір қиыны салығы жиналып қалған көліктердің көбісі ескі автомобильдер. Кейбірінің иесі жоқ. Салығы төленбеген көліктердің көбісі істен шыққандықтан рейд кезінде оларды тауып анықтау мүмкін емес. Айнұр Төлеуғалиқызы, Болат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК ақпарат телеарнасы. 2023 жылы жайық жағалауындағы жайқалған баққа ағымдағы жөндеу жұмыстары жасалмайтын болды. Бұл туралы Орал қаласы әкімінің орынбасары Жандос Дүйсенғалиев мәлімдеді. Жөндеуді қажет ететін тынымбақтың жұмысы неліктен кейінге шегерілгенін арна тілшісі анықтап көрді. Жайық өзенінің іргесінен 2012 жылы салынған жасыл бақ шаһар тұрғындарының сүйікті орнына айналған еді. Соңғы жылдары демалыс орнының келбеті оралдықтардың көңілінен шықпай келеді. Жылда ағымдағы жөндеуден өтетін жағалауда биыл құрылыс жұмыстары жүргізілмейді. Оған себеп жайық жағалауын қайта жаңғырту жобасын дайындау жоспары бекітіліпті. Осы жылы өзіңіз білетін тағы да жартылай суға кеткен болатын бұл тынымбақ. Сәйкесінше біз ойланып мамандармен ақылдасып, жаңа қаламыз урбанистермен, сонымен қатар жобалаушылармен ақылдасып, бұл тынымбаққа толықтай экспертизадан, сараптамадан өткен жобалық сметалық құжаттама жасақтау керек деп шештік. Яғни бұл қайта құру жұмыстары болып саналады, реконструкция. Сәйкесінше бұның құны да өте көп болады. Жайық жағалауында 7 жыл бойы мердігер мекеме абаттандыру жұмыстарын жүзеге асырып келген. Биыл мерзімдік жұмыстың аяқталуына байланысты өзгеріс енгізілгелі отыр. Мамандардың айтуынша, қайта құру жұмыстарында сапаға көңіл бөлінбек, өткені демалыс орны бірнеше мәрте тасқын судың астында қалды. Құрылысшылар болса, зардабымен әлі де күресіп әлек. Биыл толықтай жөнделмейді. Жаңағы құлап жатқан барлық керамогранттерін біз алып тастаймыз. Жаңағы қауіпсіздік мақсатында алып қазір өзіңіз көріп тұрғандай демонтаждау жұмыстарын бастап кеттік. Бәрін алып бір жерге жинап қоямыз. Жаңғырту жобасына сәйкес жайық жағалауының аумағын кеңейтіп, айналасына алаңдар салу жоспарланған. Дәлірек айтқанда балалар ойыны алаңы, спорттық нысандар салу көзделіп отыр. Жандос Дүйсенғалиевтің сөзінше, биыл жобалық сметалық құжаттама дайындалады. Соның нәтижесінде жұмсалатын қаржының мөлшері белгілі болмақ. Болжам бойынша жоба құны 1 миллиард теңгеге жуықтауы мүмкін. Айым Сүлейменова, Олег Писаренко, Аймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы. Орал қаласының әкімі Мержан Сатқанов шаһардағы 5 мектепке жаңа автобус табыс етті. Автобустар мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың тапсырмасы негізінде Қазақстан Республикасы оқу ағарту министрлігі балалардың құқығын қорғау комитеті бастамасымен алынды. Толығырақ сюжеттен көріңіздер. Жаңа автобустар номері 12-ші, 14-ші, 20-ші, 32-ші және 38-ші мектепке берілді. Заманауи көліктер балалардың қауіпсіздігіне баса көңіл бөлінген. Қауіпсіздік белбеулері, сөмкелерге арналған сүрелер, бейнебақылау камерасы бар. Тағы бір басым тұсы есіктері ашық кезде қозғалысты тежейтін механизммен жабдықталған. Бұл автобустардың қандай ерекшелігі бар? Біріншіден, бұл автобустарда әрбір жеке балаға қауіпсіздік белдемшелері бар. Мектеп автобустың ішінде видеокамераларымыз бар. Барлығын 30 мыңға дейін жазатын. Келесі автобустың жылдамдығын 60 км/сағаттан артпайтындай етіп тежеуіштер қойған. Әлия Молдағұлова атындағы нөмірі 38-ші мектеп лицейі ата-аналар комитетінің төрағасы Қанат Иманғалиев ата-аналар мен мектеп ұжымдары атынан алғыс айтып, бұл мемлекет қолдауының көрінісі екенін жеткізді. Ата-ана ретінде қуанышымды жеткізгім келеді. Бұл беріліп жатқан автокөлік
мектеп қабырғасында білім алып жатқан білім алушылардың өмір қауіпсіздігін сақтауға және сонымен қатар сапалы білім алуына көптеген көмегін тигізеді деп есептеймін. Осыған дейін 8 мектепке оқушылар тасымалданып келді. Енді бұған Жылаев кентіндегі нөмірі 14-ші мектеп қосылып отыр. Мұнда балалардың темір жолдан өтуі қауіпті болғандықтан ата-аналар өтініші ескерілді. Қала бойынша барлығы 2700 оқушы тасымалданатын болады. Айдана Каримова, Нұрлан Кунашев, Асылбек Абекенов, ТДК 42 телеарнасы. Бүгінгі күннің жаңалықтар легі әзірге осы. Осы және өзге де ақпараттарды әлеуметтік желілерде немесе tdk42.kz сайтынан біле аласыздар. Келесі эфирде жүздескенше аман болайық. Жүргізушілерге киім үлгісін ұсынған Купер дүкені. Купер ерлерге арналған киім дүкені Сити Центр сауда ойын-сауық кешенінің 3-ші қабатында және Азия Мол сауда ойын-сауық орталығының 1-ші қабатында орналасқан.